париж олимпиадасының басталуына сегіз күн қалды дүбірлі дода қарсаңында сайыстар өтетін спорт нысандарының соңғы әзірлік шаралары жүріп жатыр әдетте олимпиада ойындарын өткізетін елдер спорт орталықтарының құрылысына көп шығындалады алайда париж мэриясы бұл ретте еш қиналған жоқ жаңадан бой көтерген жалғы спорт кешені су спорты түрлерінің орталығы олимпиадағы олимпиададағы спорт нысандарына шолу жасаған әріптесім қарагөз тұрмағанбеттің материалы бұл париждегі экспо орталықта орналасқан спорт алаңқайы мұнда олимпиада ойындары кезінде гандбол ауыр атлетика волейбол және үстіл теннисі жарыстар өтеді порт -де Версаль – ең маңызды спорт нысандарының бірі Қасырлық тарихы бар париж экспо көрме кешенінің бір бөлігін алып жатыр мұнда олимпиадалық төрт жарыс түрінен және паралимпиадалық үш түрлі сайыс өткізіледі бас аяғы бір миллиондай көрермен келеттеген деген болжам бар орталықта үстел теннисі бойынша жарыстар шілденің 27-сінде басталады спорттың бұл түріне арналған керек жарақтарды өндіру мен орнату қытайлық компанияға міндеттелген үстелдің бетін арнайы полимермен өңдедік соның арқасында ол мұзайдың секілді де болып тұрып бұл технология осы саладағы жаңашылдықтардың бірі ал скейтборд үштеш бол бойын айтын баскетбол брейкинг бимикс фристайл сияқты дала мен саябақта өтетін ойын түрлеріне арналған қайды америкалық компания дайындап берген құрылысына сегіз ай уақыт жұмсалған париждегі келісім алаңда орналасқан спорт нысанын оп бұзып 2027 жылға велоспорттың әлем чемпионаты сияқты жарыстарға қолданамыз дейді ұйымдастырушылар жастар сауқ сайран құрып спортпен шұғылдана алатын мынадай нысанды әдейі эйфель мұнарасының маңы сена өзенінің сияқты көрнекті орындарға орналастырдық қала қонақтары бір екі қоянды атады спорт сайысын да төрткүл дүниеге таныс орындарды да өз көзімен көріп үлгереді париждегі дүбірлі дода өтетін спорт нысандарының тоқсан бес пайызы бұрыннан бар орталықтар жаңадан салынғаны тек су спорты түрлерінің орталығы олимпиада ойындарының көпшілігі мың тоғыз жүз тоқсан сегізінші жылғы футболдан әлем чемпионатына арнап бой көтерген стад де франста өтеді қарагөз тұрмағанбет гүлназ сапарбек қазақстан ұлттық телеарнасы